Ассалому алейкум, құрметті ағайын, Қазақстан семей телеарнасының тікелей эфирінде көкейкесті бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз жастарды жұмыспен қамту, дамудың кілті. Бүгінгі жұмысы жастарды әртүрлі бағдарламалар арқылы жұмыспен қамту мәселелері елімізде кең етек алып келе жатыр. Осы жайлы Қазақстан жастарын қолдау қоғамдық бірлестігінің төрағасы Еркебұлан Тұрсын кеңінен айтып береді. Студиямызға қош келдіңіз, Еркебұлан. Иә, қош көрдік. Енді жұмыссыз жастарды еңбекке тарту мәселесі өңірімізде қалай шешілді, қандай бағдарламалар бар, сол туралы айтып өтсеңіз. Жалпы енді Семей қаласы бойынша биылғы жылдан бастап ішкі саясат бөлімінің қолдауымен, Қазақстан жастарын қолдау ұйымының ұйымдастыруымен, ұйымдаспаған жастармен жұмыс әлеуметтік қызметін ұйымдастырып жатырмыз. Жалпы жоба аясында арнайы орталық құрып, сол орталықтың бағыты, негізгі бағыттары ретінде жұмыссыз жастарды анықтау, жұмыссыз жастарға арналған арнайы, былай айтқан кезде, әдістемелік нұсқаулықтар жасап, соларды тарату, одан кейін жұмысшы жастарды жалпы психологиялық заңдық тұрғыдан қолдау көрсету, белгілі бір деңгейде жұмысқа дағдыланған, яғни жұмысқа былай айтқан кезде конкурентоспособный адам болу үшін біраз үлкен септігімізді тигізетін жұмыстар атқарып жатырмыз. Сол бойынша біраз ғана жұмыстар істеп бастадық. Енді қазір біз мамыр айынан бастаған болатынбыз. Қазір орталыққа хабарласқан адамдардың саны 20-дан астам азаматтар бар. Сол азаматтардың барлығы енді қазір біз жұмыспен қамту орталығымен бірге қызмет атқарып жатырмыз. Жастар орталығы бар, Семей қаласы ішкі саясат бөлімі бар. Сол кісілермен барлығымен жұмыс атқарып, сол жаңа 20 шақты адамдардың тізімін, дипломдарын, қосымша білім алғысы келетіндер болса, олардың арыздарын, одан кейін жалпы жұмыс орналасқысы келетін мамандық иелерін барлығын жұмыспен қамту орталығына жіберіп жатырмыз. Сол арқылы енді ол кісілердің қазір осы уақытқа, күзгі айларға жартын біраз азаматтар оқуға орналасып жатыр, яғни ұзақ мерзімді қайтадан квалификациясын жоғарылату курстарына қатысуға. Үш айлық мерзімдегі курстар бар, қысқа мерзімді. Одан кейін біраз азаматтарымыз қазір енді резервте тұр, жұмысқа орналастыруға мүмкіншіліктер іздеп жатырмыз. Қандай мүмкіншілік қарастырасыздар? Мен жалпы кез келген жаңағы біраз компаниялармен де жұмыс жасап жатырмыз. Осы Семей қаласында жеке кәсіпкерлермен де, яғни ол кісілерге де вакантты орындар болатын болса, жаңағы арнайы келген азаматтарды біз сол жаққа орналастыруға мүмкіншіліктеріміз бар. Енді алайда енді қазір 1-2 азаматты жұмысқа орналастырдық. Енді ол кісілер қазір сол жерде ақырындап жұмыстарын бастады. Енді былай айтқан кезде негізгі стажировкадан бастап жұмысты тәжірибеден өте бастады. Енді сол жерде жұмысқа енді көбінесе енді жастарымыз біраз біздің енді орталықты мен сіздерге айта кетейін, бірден қазірден бастап келсеңіздер болады. Цумда, Семей қаласының орталығында Интернациональная көшесі, қазір Қаймұхамедханов көшесі, 49-шы үйде, Жібек жолы сауда үйінде Қазақстан жастарын қолдау орталығының арнайы үлкен кабинеті бар. Сол жұмыспен қамту орталығына байланысты сол орталыққа келіп хабарласуларыңызға болады. Телефон нөміріңіз 52-17-15. Дипломдарыңызды және арыздарыңыздың барлығын алып келсеңіздер, төлқұжаттарыңызды алып келсеңіздер, көшірмелерін тастап, арнайы вакантты орындарға қатысуға мүмкіншіліктері бар. Енді 14 пен 29 жас арасындағы азаматтарды біз әркез қолдауға дайынбыз дегім келеді. Осы сіздердің Қазақстан жастары қолдау қоғамдық бірлестігі қандай жұмыстар атқарады? Жалпы енді Қазақстан жастарын қолдау Шығыс Қазақстан облыстық жастар қоғамдық бірлестігі 2006 жылдан бері мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыруға белсене атсалысып келе жатыр. Оның дәлел ретінде көптеген шараларды өткіздік, атқардық. Осы уақытқа дейін бірқатар жастарға әлеуметтік деңгейде серпін беретін жобалар да болды. Оларды енді мен қазір тізбектеп айтсам өте көп, бірақ енді солардың ішінде кеңінен жақсы нәтиже берген ол Семей қаласының маңындағы Оралмен жастармен жұмыс әлеуметтік қызметін ұйымдастырған болатынбыз. 2010-2011 жылдары, 2012 жылдарда ішкі саясат бөлімінің қолдауымен өте жоғары деңгейде серпін берді. Оралмен жастарды қалаға бейімдедік, өмірге араластырдық, білімін алып қазір жұмыс бастап жатқан азаматтардың шебі көптеген біледі. Енді одан кейін 2012-2013 жылдан кейін мынандай өздеріңізге белгілі, қоғамда қазір өте үлкен қарқынды түрде маңызға ие бір жобалардың бірі ол деструктив дүние ағымдардан зардап шеккен азаматтарға қызмет көрсету орталығын. Биылғы жылда сол жоба бойынша әлі күнге дейін, яғни 2013 жылдан қазір 2017 жылдың арасында деструктив дүние ағымдардан зардап шеккен азаматтармен жұмыс жасаймыз. Яғни ол жерде психологиялық заңдық көмек көрсетеміз, арнайы жаңағы теологиялық білімі бар азаматтарды тартып, арнайы жоғары оқу орындарында, орта арнаулы оқу орындарында, жұмыс орындарында белгілі, яғни
әскери қызметкерлер болсын, медицина саласында қызметкерлер болсын, барлығына, яғни теологиялық білімі бар азаматтар тартып, арнайы семинар, тренингтер, кездесулер жалпы ұйымдастырылып жатыр. Оның аясында тек қана сондай жұмыстармен шектеліп қана қоймай, арнайы акцияларды ұйымдастырып тұрамыз, яғни қаламанда таратпа материалдарды тарату, жалпы халықты соның алдын алу, яғни деструктивті ағымдардың алдын алу жұмыстары да жүргізіліп жатыр деген біледі. Енді биылғы жылда өте жақсы жұмыстарды бастадық, яғни қазір біз ауылдық жерде, Семей қаласы маңындағы ауылдық жерлерде жастар саясатын жүзеге асыру, яғни жастар саясатын жүзеге асыру бойынша әлеуметтік қызмет ұсынған болатын, ішкі саясат бөлімі сол жұмыс бойынша қызмет атқарып жатыр. Яғни белгілі бір деңгейде қала маңындағы 14 ауылдық округтің жастарымен кездесу, арнайы, яғни бізде ауыл жастарына арналған, яғни 6 жыл бойы 6-10 аралығында мастер-класстар, семинар, тренингтер жүргізілетін болады. Яғни оған әртүрлі мықты-мықты кәсіпкерлер қатысуы мүмкін, мықты-мықты мемлекеттік қызметкерлер қатысуы мүмкін, мықты-мықты медицина саласындағы, мықты-мықты білім саласындағы жүрген, яғни жалпы жастар тәжірибесімен бөлісе алатын азаматтарды тарту арқылы жастарға біраз ой салып, болашақта сол кісілерге қарап бой түзесін деген арнайы жобаларды ұйымдастырып жатырмыз. Одан кейін 12 білім беру семинар тренингін істеп жатырмыз, яғни белгілі бір тақырыбы бар. Жастар арасында көшбасшылықты дамыту, одан кейін әлеуметтік жобалар және оны іске асыру деген арнайы әлеуметтік жобалау және оны іске асыру тетіктер деген арнайы семинар тренингтер бар. Оларды қазір енді жаман емес, осы міне өткен айда 3 ауылға барып келдік, яғни өткен уақыттарда, яғни қазір Қайнарға, одан кейін Жарқын, міне осы жолы біз және Знаменка ауылында болып қайттық. Енді қазір бізде әлі ол жақта не түсіндіресіздер ауыл тұрғындарына? Жалпы енді әлеуметтік жобалауға байланысты проектілерді жазуға, жалпы жұмысы жүрген жастармен кездесеміз, сол жерде жүрген. Одан кейін жоғары сынып оқушылары енді болашақта өздерінің әлеуметтік жобалары бар шығар, мүмкін халыққа бір пайдасы тигізетін іс-шаралары бар шығар. Енді көп азаматтар бізде қазір, организациялар өте көп, мемлекеттік емес ұйымдар мысалға, жеке мемлекеттік емес ұйымдар өте көп, бірақ енді олар келген кезде мысалға жаңағы мемлекеттік тапсырыстарға қатыса алмай жатады да, гранттарға, лоттарға, әлеуметтік тапсырыстарға оның барлығына қатыса алмай жатқан себебі ол жаңағы әлеуметтік жобалаудың дұрыс білмеуінен, яғни көптеген жағдайда сол проектілерден және конкурстық бағдарламаларға сай келмей жатады да, шет қалып жатады. Солардың барлығын енді біз өзімізде, енді өздеріңіз көріп отырсыздар, Қазақстан жастарын қолдау Шығыс Қазақстан облыстық жастар қоғамдық бірлестігі өте қарқынды түрде осындай жобалармен айналысып жүр және көптеген шараларды алып жатырмыз, проектілерді жазып жатырмыз. Сол енді өзіміздің қазір қолданып жүрген, былай айтқан кезде білімімізді, енді тәжірибемізбен сол жастармен бөлісіп, сол кісілерге көмектесек. Бірқатар жаңағы Знаменка ауылында да жастармен кездестік, енді ол кісілердің де әртүрлі әлеуметтік жобалары бар екен. Сол жобаларды енді болашақта сол кісілермен бірге іске асыруға біз септігімізді тигіземіз. Бұл да осы бір жұмыссыздықтың алдын алудың бір жолы деп айтуға болады. Иә, былай айтқан кезде енді жастарымыз өте белсенді түрде жұмыс атқару үшін, мемлекеттік емес ұйымдардың жұмысын ары қаратай жандандыру үшін арналған жұмыс деп ойлаймын. Жастар енді өте көп, әртүрлі ұйымдар ашылып жатыр былай айтқан кезде мемлекеттік емес. Біреуі мысалға жаңағы әлеуметтік аз қамтылған отбасылар көмек көрсету деген секілді, тағы да басқа мысалға білімді жастарды ары қаратай дамыту немесе және ғылымға көңіл бөлдіру деген секілді, сондай ұйымдарды біз осы жобалау және оның тетіктері арқылы, семинар тренинг арқылы көптеген азаматтарды үйретуге мүмкіншілігіміз бар деген келеді. Енді былай айта кетейтін нәрсе, одан кейін оларға енді тек қана сол семинар тренингті өткізіп қойып кетіп қалу емес, жалпы болған жағдайда ол кісілердің идеялары болса, жаңа проектілер болып жатса, біздің орталыққа хабарлассын деген келеді. Жаңағы Қаймұхаммед Қанов көшесіндегі 49-шы үйге 52-17-15 номерінде орналасқанбыз. Біз әркез қолдауға тырысамыз, көмектесуге тырысамыз. Енді ол жерде, енді бұл жерде және заңгерлік қызметте көмек көрсетеміз, яғни бұл жерде заңдық тұрғыдан бұл дұрыс па, дұрыс емес па, оны қалай жазу керек. Кез келген азаматтың азаматша ма әлде жас ерекшеліктері бар? Жас ерекшелігі енді 14 пен 29 арасындағы жастарға. Біздің енді мүмкіншілігіміз соған жетіп отыр, енді себебі жастармен жұмыс жасағаннан кейін сондай іс шаралар атқарып жатамыз. Одан кейін енді күз айларында осы ауыл жастарына қатысты, яғни верим в село, гордимся Казахстаном деген секілді, ауылға сенеміз, Қазақстанмен мақтанамыз деген арнайы үлкен жаңағы ауыл жастарының үлкен форумы болады. Семей қаласы маңындағы 14 ауылдан жиналған. Сол жерде арнайы жобалар болады, сол жерде тағы үлкен арнайы семинар тренингтер, спорттық шаралар, яғни бүкіл 14 ауылдан келген азаматтар сол жерде сайысып бір-бірімен енді. Бұл шаралардың маңыздылығы неде? Былай айтқан кезде ауыл жастарының белсенділігін арттыру біріншіден, екіншіден мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыру, үшіншіден ауыл жастарының арасындағы ынтымақтастықты орнату. Яғни мысалы сізбен танысамын, мен тағы да басқа азаматпен танысамын, мына жерде Юра келеді мысалға Знаменкадан, ана жақтан Саржалдан мысалға Айдын келеді деген секілді.
жаңағы қайнардан деген. Сондай азаматтар бір-бірімен араласып, болашақта одан да үлкен-үлкен мықты жобаларға атсалысуы мүмкін деген секілді. Одан кейін енді жаңағы ауылға сенеміз, Қазақстанмен мақтанамыз деген жаңағы қорытынды жаңағы форумда ауыл жастарын арнайы марапаттайтын боламыз. Жаңағы мықты белсенді түрде араласып келе жатқан спорт саласында, мәдениет саласында, жалпы білім саласында және осындай әлеуметтік деңгейде қызметшілер, волонтерлар болуы мүмкін солардың арасында. Солардың барлығын марапаттап енді бір серпіліс бергіміз келеді. Ауыл жастарымен әрке жұмыс жасағымыз келеді деген біледі. Жалпы жұмыссыз жастар шешуді сіздер енді жұмыссыз жастардың жалпы еңбекке тарту мәселесі бойынша көптеген жұмыстар атқарып жатырсыздар. Осы қалаға қарасты барлық ауылдық округтерді қамтып шықтыңыздар ма, әлде болашақта жоспарда бар ма барлық? Бұл жоба енді былай айтқан кезде біз мамыр айынан бастадық, қазір желтоқсан айына дейін жалғасатын болады. Сол уақыттың арасында осы 12-14 ауылдың енді барлығын аударып барып шығуымыз керек деген біледі. Қандай мәселелер бар екен? Жұмыс жастар арасында енді қазір біз даму әлеметтік қоры бар, өздеріңіз білесіздер. Одан кейін кәсіпкерлерді қолдау палатасы да бар. Енді көптеген сол кісілердің мамандарын алып бірге ауылдарға шығамыз деген ойдамын. Ауылдың ғана емес, осы қала маңындағы бізде арнайы кенттер бар ғой. Жастар шоғырланған, ұйымдаспаған жастар шоғырланған өзі өте-өте үлкен орындар бар. Мысалы Мұрат бар дача, Восточный дачасында бар, Мирныйда мысалға көптеген жастар жұмыссыз жүрген азаматтар бар. Солардың барлығымен ақырындап қазір кездесіп бастап жатырмыз. Яғни осы таяу арада біз өткен айларда Восточный кентінде болдық, біраз жастармен кездестік. Жаңағы Мұратта болдық, тағы да біраз жастармен кездесіп, сол жерде біраз сол кісілермен түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, біздің өзіміз данныйларымызды беріп, ол кісілердің данныйларын алып, қазір жұмыспен қамту орталығына құжаттарын жіберіп жатырмыз деген болады. Және өзіңіз бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, бүгін таңдағы менің өзекті мәселем бірі жат ағымдардан сақтану, дистрикттің ағымдар. Осы бойынша сіздердің қоғамдық бірлестіктеріңіз қандай жұмыс атқарып жалпы? Қазір түсіндірме. Көбінесе бұлардың қатарынан жат ағымдардың қатарынан өздеріңіз жақсы білесіз, жастар еніп кетіп жатады. Өйткені діни білім саяздығынан жалпы енді көптеген енді басқа да мәселелер бар. Осы жан жақты қарастырдыңыздар ма? Жалпы енді былай айтқан кезде мәселені алдын алу жұмыстары ғой негізі. Иә. Жұмыстары онда енді жаңа жоғарыда айтып өттім, арнайы лекциялар бар, мықты-мықты мамандар, теологтар шақырып. Одан кейін арнайы семинар тренингтер бар, жаңағы сол біз өткен жолы осындай ішкі саясат бөлім қолдауымен ұйымдастырған болатынбыз. Мамандарға арналған, яғни ішкі саясат бөлімінде арнайы мамандар бар, және дін бойынша айналысатын сол кісілерге арналған. Одан кейін арнайы құрам бар, сол кісілердің көмегімен осы былай айтқан кезде жастармен кездесу, әртүрлі лекциялар ұйымдастыру, семинар тренингтер ұйымдастыру, сонымен қаса олармен қоса шектеліп қалмай біз қала жастарының арасында әртүрлі шоғырланған, мысалы халық көп шоғырланған базарларда, автобекеттерде, вокзалдарда үлкен-үлкен базарлар болса, мысалы Смок, Береке, Мереке, Наурыз деген секілді сол базарларда көп адам шоғырланып, жастар көп жүреді. Мысалы жұмыссыз жастар және ұйымдаспаған жастар сол жерде көп жүреді. Мысалы біреудің арбасын тасып жүреді, немесе тағы да бір енді өзінің кәсібін дөңгелеп жатқан азаматтар, соларға арнайы таратпа материалдарын беріп, түсіндірме жұмыстарын сол жерде жүргізіп, көрсетіп, көзбен осындай нәрседен сақтану керек, осындай нәрседен алдын алу керек деген секілді белгілі бір деңгейде енді қатты кереме деңгейде оның сауатын ашып тастамасақ та, яғни оның алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз деген келеді. Арнайы рекламалар бар, әлеуметтік желілер бар, сол әлеуметтік желілерде көптеген постерлар салып жатырмыз. Мысалы діннен сақтан, деструктивті ағымдардан зардап шеккен азаматтар қолдау көрсету орталығы біз туралы, жалпы солар туралы көптеген информациялар беремін. Орталық келген адамдар бар ма сіздерде? Жалпы біз енді проектпен бұл орталық болғанда бұл жоба ретінде іске асырып жатырмыз. Және негізі орталығымыз және ауыл жастарымен көмек жұмыс жасап сұрап келген жандар бар ма деген? Көмек сұрап келген азаматтар бар. Жалпы енді жолдасы кіріп кеткен, жаңа ол проблемадан шеше алмай жүрген балалар, енді ата анасы келіп жатады кейбір азаматтардың мысалға. Одан кейін біз енді ішкі саясат бөлімімен жұмыс жасағаннан кейін діни ұйымдармен жұмыс жасайтын арнайы сектор бар ғой ішкі саясат бөлімі. Сол кісілермен бірлесіп жұмыс жасаймыз, сол кісілерге направление береміз, яғни сол жаққа жібереміз. Және азаматтар келген азаматтар, егер біз шеше алмайтын проблемалар болатын болса, сол кісілерге беріп, олар арнақта өздері жұмыстар жасап жатқан деген болады. Енді Еркеұлан, және өзіңіз айтып өттіңіз, жалпы Қазақстан жастарын қолдау қоғамдық бірлестігі бүгінгі таңда көптеген келелі мәселелерді көтеріп, жалпы осы іс жүзінде нақты жұмыстар атқарып жатыр. Біздің білімімізше сіздердің жалпы жобаларыңыз бойынша Шығыс Жылтаны, Семей Аруы сияқты Қозы Көрпеш, Майын Сұлу күндері жалпы қаламызда жастар арасында өте танымалдыққа ие жобалардың бірі. Осы жобалар жалпы жобалардың
мақсаты, міндет тұр, айтып өтсеңіз? Жалпы негізі ең бірінші Қазақстан жастарын қолдау. Шығыс Қазақстан облысы жастар қоғамдық бірлестігінің негізгі миссиясы ол. Жастар арасында ұлттық сананы, салт-дәстүрді насихаттау, ұлттық діліміз бен дінімізді дұрыс білу, белгілі бір деңгейде жастардың ойына ой салу. Бізде осындай ұлттық құндылықтар бар, бізде осындай ұлттық жаңғыртуға тұрарлық істер бар деген секілді әртүрлі шаралар бар. Солардың басқасында ұйымдастырып жатқанымыз ол біздің Жігіт Сұлтаны 2007 жылдан бастап ұйымдастырып келе жатыр. Енді 2013 жылдан бастап Қазақстан жастарын қолдау Шығыс Қазақстан облысы жастар қоғамдық бірлестігі ұйымдастырып жатыр. Жыл сайын жоғары оқу орындары арасында, одан кейін орта арнаулы оқу орындарының студенттерінің арасында ұйымдаспаған жастар бар, оның арасында келіп кастингке қатысып жататын. Арнайы кастингтер болады, 7-8 жігіт іріктеп алып, арнайы турлар болады, сол арқылы қатысып жеңімпаз Жігіт Сұлтандарын анықтап жатамыз. Яғни бұл айтқан кезде бір жақтан қазақтың жігіттері қандай екенін көрсетуіміз, екінші жағынан осы залда отырған, мысалға халық мәдениет сарайында ұйымдастыратын болсақ 500 адам отырады. Сол жаңағы жігіттер арқылы сахнада өнер көрсетіп отырған, сайысқа қатысып отырған жігіттер арқылы залда отырған көрерменге біраз ой салсақ деген енді пікіріміз бар, ойымыз бар. Жалпы мысалға бұл жоба арқылы ұлттық өнерді дамыту, ұлттық өнерді дамыту, ұлттық құндылықтарды насихаттау. Жігіт Сұлтандар арасында мен енді өзіме қызықты сайыстардың бірі ол бата беру сайысы. Бұл айтқан кезде біз енді жастар енді барлығымыз қазір үлкен кісілердің өзі енді бата беруден қашып жатады ғой. Соны енді жаңағы Жігіт Сұлтандар арқылы көп халыққа ой саламыз да, батаның неше түрі бар деген секілді. Әрбір жігіт өзінің батасын алып, яғни және реттік саны бойынша батаны алып, ары қаратай халыққа сол жерде паш етіп жатады. Мысалы ас қайыру, тағы да кішкентай балаға арналған, жас жұбайларға арналған деген секілді, елге арналған, жерге арналған деген секілді. Жол батасы деген секілді, солардың барлығын насихаттаған, батаның түрлері, енді өздеріңіз білесіздер, ол ұлттық қазір ұмытылып келе жатқан нәрселердің бірі де, үлкен кісілеріміз өзі қашып отырады. Одан кейін батырларымыздың образын сомдау, бұл да үлкен бір құндылық нәрсе де. Осындай батыр болған екен, сол батырдың образына еніп, мысалы залда отырған азаматтарға келіп көріп, телевизордан және теледидардан көріп отырған азаматтардың барлығына өте үлкен ойлар салады деген біледі. Одан кейін мәселе ол жерде жаңағы біреуді сомдап қана қоймай, біреуді мысалға насихаттап қана қоймай, ол өзінің қайдан шыққанын біледі де. Жігіт Сұлтан таныстыруында, мысалға мен семей аруында да сол да, таныстыруында қай жерден келді, қай жерден, қай елдің қызы екенін, қай елдің қай рудан шыққанын мысалға сол туралы көрсетеді де. Халыққа ол да үлкен ой салады. Ол адамды мысалы көріп отырған адамда ойланады да, мен қай елденмін, қай жерденмін, мен де біліп жүрейін, енді білмегенім ұят қой деген сияқты. Жалпы семей аруды осындай семей аруда ұқсас. Жігіт Сұлтан енді жігіттерге арналған формат, семей ару енді қыз аруларымызға арналған формат болып тұр. Аруларымыз енді биылғы жылы өте үлкен қарқын түрде өтті. Мен сіздерге өтірік айтпай қояйын, енді қалалық мәдениет сарайында 750 адам болды. 500 орындыққа арналған, енді 750 адам тұрып-тұрып осы ине шаншар орын болған жоқ, тұрып-тұрып тамашалаған уақытта болды. Мен енді өзім суреттерін қазір алып келген жоқ, мен негізі суреттері бәрі бар. Бірақ та керемет еді. Бұл сайыста тек қана осы қазақтың өнерін жалпы, қазақтың өнерін, дәстүрін қаншалықты біледі? Қанша біледі? Жалпы қыз қалай болу керек, ана қалай болу керек, болашақ ана, жар қалай болу керек деген секілді әртүрлі сұрақтарға жауап іздейді. Мысалға бұл жерде енді бұрындары біз енді қосып жүретінбіз, жаңағы ас адамның арқауы деген сайыс болатын. Қыздарымыз яғни бауырсақ пісіріп, шелпек пісіріп, столды декоративтік түрде сәндеу мәзірін жасайтын болған. Одан кейін ана көрген тон пішер деген сайысы бар. Ол жерде енді жаңағы инені қолына алып арнайы оюда тігіп жатқан, яғни оның барлығы былай айтқан кезде өте үлкен мәні бар дүниелерде халыққа таныстырса да. Жалпы батыр қыздарымыз да көп болған, солардың образын сомдап жатқан балалар бар. Елбасымыз өз мақаласында айтады, жалпы біздің ұлттық код ең басты негізіміз. Ұлттық кодты сақтасақ, жалпы дәстүріміз, әдетіміз, салт санамыз осының барлығы ұлттық код көреді, әдет ғұрпымыз. Және өздеріңіз ұйымдастырып жатқан енді әрине шет елден келген кірме мерекелер бар, оны әулие валентинге жастар тойлаған, бірақ кейінгі жылдар осы оның қандай мереке екенін біліп, жалпы біздің дәстүрімізге, жалпы дінімізге, салтымызға жат екенін біліп, бүгінгі таңда жастар арасында кең етек алған осы қозы көрпеш, баян сұлу мысалы ғашықтар мекесі. Бұл да бір кеңірек аталып өтіп жатыр, өзіміз барып тамашалап көрген кезде де бұл жерде жастардың отанды сүю, жерді сүю, ананы сүю, жалпы жарды сүю осы жан жақты суреттеледі. Бұл да бір ұлттық ерекшелікпен бір көмкерілген дүние деп ойлаймын. 2012 жылдан бастап осы іс-шара нақты қолға алынды ғой. Жалпы ол семейде ғана емес, осы бүкіл жер жерде, елде үлкен іс-шаралар ұйымдастыра бастады. Осы махаббат күнін тойлау, көбіміз енді әулие валентин деп
кезінен келе жатқан мерекені тойлап жүрді де ақырындап сол мереке қазір жастарымыз ауысты дегім келеді. Енді 15 сәуір күні барлық жастар бір бірін құттықтап жатады, оны өзіміз де көріп жүрміз. Телефонға әртүрлі хабарламалар келеді, яғни құттықтаймын осы мерекеде, махаббатым баянды болсын деген әртүрлі. Енді ол жастардың біраз былай айтқан кезде бүгінгі күні ұлттық құндылықтарға бет бұрып келе жатқаны. Екіншіден енді өзімізде қазақтарда көп қой жалпы ғашықтар, қозы менен баян, ләйлі мен мәжнүн, еңлік пен кебек, иә сол сияқты батырларымыз, аруларымыз, батыр аналарымызды насихаттау негізінде осы арнайы 15 сәуір күні бекітілген болатын. Қазақстан жастарын қолдау Шығыс Қазақстан облыстық жастар қоғамдық бірлестігі кезіндерін жас отан жастар қанатымен бірге жасайтын болатынбыз. Қазір де сол кісілермен ақырындап сол іс шараны ұйымдастырып жатырмыз. Жалпы айтып қарайтын болсақ, бұл жобаға да жастар арасында кеңінен қызығушылық оянып келе жатыр. Жыл сайын яғни жұптар, жалпы енді бұл жұптық сайыс болғаннан кейін, бұл жігіт ұлтаны семья ару сияқты емес, жұптық сайыс болғаннан кейін және конкурсқа яғни арнайы қазір қыз бен жігіт араласып жүріп жүрген дос, енді дос мен қыз қатысып жатқан шалары да бар. Енді арнайы университеттер, жоғары оқу орындары, орта аналы оқу орындары арасында болғаннан кейін бұл жерде жаңағы университет тарапынан жіберіп жатқан жұптар бар. Барлығы біркелкі қатысып, залда енді былай айтқан кезде өте көретін көрермендер саны көп болады. Бұл жерде ең бірінші жігіт пен қыздың бір бірімен танысуы жаңағы сол тақырыпта кетеді. Енді қай жерден келді, қай елден және оның барлығы әрбір сайыста таныстыру бар. Одан кейін махаббат тұрағы деген бар. Жігіттің қызға сөз салуы бұрындағы, қыздың жігітке орамал беруі деген секілді, мысалы ұнап қалса орамал әкеліп береді. Ұлттық дәстүрімізді жаңғырту бұл жерде. Әрбір кезде елбасымыздың жаңағы ұлттық дәстүрді жаңағы ұлттық код деп отырған сол жобаларға, яғни сол іс-әрекеттерге, сол мақалаға сай келіп отыр деген біледі. Енді болашақта бұл жобаларды біз қарқынды түрде ары қаратай дамыта береміз деген біледі. Ұлттық нақыштармен көмкеріліп. Иә, ұлттық нақыштармен көмкеріп, одан да қызықты жобаларды іске асыруға мүмкіншілігіміз бар деген біледі. Енді мемлекетіміз мықты болса дейміз, иә, ол ел ертеңгі жастарға байланысты. Бүгінгі жас буын қандай? Өзгелмен жалпы тереземізді теңестіре аламыз ба? Жалпы енді айтқан кезде Қазақстан жастары өте белсенді, көкірегі ояу, көзі ашық. Былай айтқан кезде жалпы жақсылыққа жағы құмар азаматтар ғой, жаны құмар. Былай көрсек, енді көп азаматтар айтып жатады, жұмысшы жастар көп, ауыл жастарының деңгейі төмен деген секілді. Бірақ енді ол пікірден біз айырылуымыз керек, арылуымыз керек. Себебі жұмыссыз жастар қазір ақырында азайып келе жатыр. Енді ол бір күнде шешіле қоятын проблема емес. Мемлекетімізде жас, мемлекеттік жастар саясаты да өте енді қарқынды түрде жұмыс атқарып жасап келе жатыр. Және азаматтық қоғам министрлігі, яғни дін істері және азаматтық қоғам министрлігі құрылып биылғы жылдан бастап жастарға өте үлкен серпін беретін жобаларға әлеуметтік қолдаулар көрсетіп жатыр. Әртүрлі деңгейде үлкен қаражаттар бөліп жатыр. Енді биылғы жылы семей жастары біз осы ұйым қатыса алмасақ та болашақта сол жобаларға қатысып жалпы елімізде, жерімізде жалпы жастарға арналған көптеген шаралар ұйымдастыруға мүмкіншілік бар. Жастар өте белсенді. Біз енді көптеген жерлерде семей жастары қаншалық белсенді? Енді көптеген жерлерде ауылдарда болып жүрміз. Ауыл жастары өте белсенді деген біледі. Қызығып қарай жобаларды жазуға мүмкіншіліктерді туғызып жатырмыз. Әртүрлі ұсыныстар беріп жатырмыз, яғни ауыл жастарының бос уақытын тиімді ұйымдастыру жобасы аясында. Семей жастары да өте белсенді. Әртүрлі енді жоғарыда біз енді жыл сайын мен сізге былай айтсам, статистика келтіретін болсам, Қазақстан жастарын қолдау ұйымымен 12-15 қалалық іс-шара ұйымдастырылады. Бұл тек қана бір реттік іс-шаралар ғана да, және жігіт сұлтаны, семей аруы, қозы көрпеш баян сұлуы күні, одан кейін күзде келетін мысалға студент жастар театры бар, одан кейін студенттер күніне арналған іс-шаралары бар. Соның барлығын алып келетін болсақ, ол университеттерде және колледждерде қабырғасын ұйымдастырып келіп қала деңгейіне шыққан кезде өте үлкен қарқынды жобалардың бірі болып табылады. Бұл айтқанда семей жастары да өте белсенді, әртүрлі шаралар қатысып жүр. Енді болады, кейбір кезде өзімізде де біраз менеджментқа, тайм менеджментқа байланысты қателер кетіп жатады. Жобалардың уақыты тиімсіз болып қалады да, бір біріне жақын болып қалады. Сол кезде ақырындап белсенділік азаяды деген секілді. Дегенмен ондай нәрселердің барлығын енді күш жүре түзеледі дейді ғой. Сол сияқты іс шаралардың барлығын уақытымен іске асыруға әртүрлі жұмыстар жасап жатыр. Еркебұлан мырза, сіз сияқты белсенді жасқа мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы бүгінде аумалы төкпелі заманда ең басты құндылығымыз не деп ойлайсыз? Бұндай заманда ең басты құндылығымыз ол білім дегім келеді. Себебі өзіміз айтады ғой, енді жеті түрлі білім біл дейді ғой, атамыздан қалған сөз. Білімді болуымыз керек деп ойлаймын. Жастардың барлығын білім алуға жалпы шақырамын. Біліміміз
білім деңгейіміз, шет тілдерін көп білетін болсақ, енді қанша тіл білсең, сонша ұлтты білесің дейді ғой, енді сонша адам боласың дейді мысалға. Сол сияқты білім алуға барлық жастарды шақырамын. Әркез көзіміз ашық, көкірегіміз ояу болатын болса, ерінбеуіміз керек. Жеркеде тұрған жалқаулықты жоюымыз керек. Өзімізді алға қарай сүйреуіміз керек. Енді өзің қозғалмасаң, бұл қазір сөздер шығып жатыр ғой, әртүрлі постерлар шығады да, әлемді өзгерткің келсе, өзің өзгер дейді. Сол сияқты, яғни өзіңнен бастауың керек деген біледі. Білім алуымыз керек, қозғалуымыз керек, әртүрлі шараларға. Бақытты еңбекте дейсіз ғой. Иә, шараларға қатысуымыз керек. Жалпы белсенді болуымыз керек. Әлеуметтік желіде болсын, өмірде болсын, белсенділік танытып жүрсек, бұл өте үлкен-үлкен жұмыстардың басын қайратын азаматтарды дәріптеп шығады деген біледі. Енді бұл айтатын нәрселер болатын болса, мен бірден айта кетейін, ауыл жастарын, жұмысшы жастарды біздің орталыққа тағы да шақыра кетейін. Қаймұхамедханов көшесі 49-шы үйде орналасқанбыз. Жаңағы 52-17-15 телефон нөмірін хабарласып, хабарласуларыңызға болады. Сол жерде сіздерге ақпараттық кеңестің барлығын беретін боламыз. Еркебұлан мырза, жалпы бүгінгі таңда семей жастар алдында қандай бір мәселелер тұр? Шешілмей жатқан мәселелер бар ма? Жалпы енді бізде мынандай мәселе болып тұр, қазір кәсіпкерлікке байланысты. Өткен кезде ғана қала әкімінің орынбасары Нәжір Васильевнамен жиналыс болған болатын. Көптеген жобалар бар, көптеген жастар әкеліп жатыр, бірақ даму әлеуметтік қорынан арнайы және белгілі бір деңгейде кәсіпкерлікті қолдау палатасынан арнайы қаржылардың бөлінбеуіне байланысты көптеген жобалар іске асырылмай жатыр. Одан кейін мынандай бір мәселелер болып жатыр. Енді мысалға алып қарайтын болсақ, жастар өте көп, идеялар көп, бизнес ашқысы келетін жастар көп. Университет бітіре сап өздерінің белгілі бір деңгейде мемлекет тарапынан қолдау алып жас кәсіпкерлер өте қолдау алғысы келетін жас азаматтар өте көп, кәсіпкер бола алмай жүрген. Олар енді мысалға даму әлеуметтік қорына біз арнайы жоба жазатын болсақ, мысалы мен деймін, жоба жазатын болайық, жазып жобамды дайындап бүкіл тетігін барлығын қарастырып, жақсы жаңағы экспертизадан жақсы бағасын алып, енді реализацияға келейін деп ақшаны сұратқан кезде банктен белгілі бір деңгейде менен залог сұрайды. Яғни мысалы мен 4 миллион теңге сұратын болсам, маған 8 миллион теңге құнындай, яғни 50% деңгейде залог кепілдік қоюым керек. Ал енді өзіңіз ойлап қараңыз, жас маман, жұмыссыз жүрген азамат, немесе үйі жоқ, күйі жоқ, идеясы бар, университет мысалы бітірген азамат, тепсе темір, идеясы мықты, жақсы кәсіпкер болайын деп тұрған азамат, университет бітіргеннен кейін көк көйлегінен басқа менің сияқты ештеңесі жоқ азаматтар бар. Олардың барлығы сондай проблемаларға кезігеді, содан кейін әртүрлі әлеуметтік, мемлекеттік бағдарламалар бар ғой, солардың барлығынан бас тартып жататын болады. Көбінесе сол жобаларды қолдау мақсатында біраз мемлекет соны шешіп беретіндей бір жағдайлар жасаса, белсенді жасқа лайықты бір қолдау көрсетсе. Енді одан кейін тұрғын үй мәселесі бойынша, тұрғын үй мәселесі өткен жылдардағымен салыстырмалы түрде қарағанда қазір ақырындап шешіліп келе жатыр. Көптеген бағдарламалар бар, баспана, жаңағы тұрғын үй салық жинақ банкі бар, солармен арнайы жобалар жасалады. Және ауыл жастарымен кездескенде, ұйымдаспаған жастармен кездескен кезде сол кісілерді бірге өзімізбен алып жүреміз. Ол кісілер де сол жерде арнайы түсіндірме жұмыстарын, қандай бағдарламалар бар екенін түсіндіріп өтеді. Жұмыспен қамту орталығы мамандарымен және жастар орталығымен жұмыспен жаңағы тұрғын үй жинақ банкімен осы жыл таяу арада үлкен арнайы бір жаңағы жоспарда іс шарамыз тұр. Соны іс шараға бүкіл жастарды атсалысуға шақырамын. Еркебұлан мырза, салиқалы сұхбатыңызға рахмет, еңбектеріңіз жемісті болсын. Құрметті көрермендер, осымен көкейкесті бағдарламасы аяқталды. Келесі бейсенбіде аман есен жүздескенше, әр істеріңіз берекелі, әр күндеріңіз мерекелі болғай.